Еще со школы 7 класса я помню один очень интересный и уникальный стих для меня. То есть я его выучила и запомнила по сей день. Я просто от него кайфую. Жырғауатам, понимаете, наслаждаюсь. Ата жұртым, туған жерім мекенем, жан қубатым, сүйген жерім секетем. То ташыңдың, турпағыңдың суындың, мен көрбедім, пайдасы жоқ бекерін. Ата жұртым, туған жерім бір борым, мен өзіңдің гүл бағында төрөлдім. Заманыңдың мен ырысту ақыны, дарбыз қуын, жүзімі бар қорондың. Сүйем сені сүйгендігім сүттен ақ, сені сүйген тағдырыма рахмат. Өлгенде да сенің тату чытыңды жатқым келеді көкірекке құшақтап. Мендегі өмір менікі емес сенікі, менен ырым, менікі емес елдікі, ар бір демем, ар бір соққан секундтум. Өзімдікі алар емес, желдікі. Это стих Алыкулы Осмонова. Я его как выучила, до сих пор помню. Просто от того, что для меня он звучит очень красиво. Особенно, когда ты его рассказываешь, ты просто плывешь.